Петропавлда бильярдтан ардагерлер арасында республикалық турнир өтті. Жарысқа еліміздің 9 облысынан 16 құрама қатысты. Барлығы 100-ден астам бильярдшы жиналды. 3 күнге созылған бәсекеде жеңімпаздар 2 жас санаты бойынша анықталды. Еркін Мәкешев 63 жаста, бильярд десе ішер асын жерге қоюға әзір азамат Павлодар облысының Ертіс Арландары командасына мүшелік етеді. Еркін Мәкешевтің алғашқы қарсыласы 69 жастағы петропавлдық Борис Леонтьев. Зейнеткерлер мәскеулік пирамида ережесі бойынша сынға түсіп жатыр. Бүгінгі ереже бойынша маскавалық пирамида дейді, со, қызыл шармен ғана атуға болады. Кім бірінші 8 шар түсіреді, сол жеңген болып саналады. Бүгінгі ереже бойынша 2 тұсқа шейін ойнаймыз. Енді бильярд ойыны бәріңізге белгілі, өте әдемі ойын, бір жағынан спорт болғанмен. Енді өз қаламызда да жаттығамыз, күнде-күнде жаттығады деп айтуға да болады. Уәлихан Агаспаев болса, өз кезегін күтіп отыр. Зейнеткер Астана Қырандары командасының мүшесі. 68 жастағы азамат бильярд таяғын қолына алғаш рет осыдан 18 жыл бұрын алыпты. Содан бері бильярд десе ішер асын жерге қоюға әзір. Көп ойлану керек, қалай соғу керек, қай жаққа ұру керек. Ол бәрі сондай қызық. Одан кейін үшінші общение дейді. Енді жолдастармен кездесесің. Әңгіме соғасың деген сияқты, бильярдтың қызығын айтасың, бір күні ол бір өзі бір өнер сияқты хобби болып кетті. Бильярд үлкен кісілерге өте пайдалы ғой. Бильярдтан өтіп жатқан республикалық турнир 2 жас санаты бойынша ұйымдастырылды. Біріншісінде 50 мен 63 жас аралығындағылар сынға түссе, екіншісінде 63-ден асқандар өзара мықтыны анықтады. Жалпы жарысқа еліміздің 9 облысынан 16 құрама қатысты. Барлығы 100-ден астам бильярдшы бақ сынады. Для ветеранов спорта это труда существует уже 7 лет. Бильярдтан ардагерлер арасында республикалық турнир осымен 7-ші жыл қатарынан ұйымдастырылып келеді. Бұған дейін бұл жарыс Шымкент және Нұрсұлтан қалаларында өткен болатын. Биыл сайысты солтүстік қазақстан өңірінде өткізіп көруді шештік. Әр құрамадан 7 адамнан өнер көрсетуде. Қатысушылардың саны көп болғандықтан турнир 3-1 бильярд клубында өтіп жатыр. 3 күнге созылған сайыстың қорытындысы мынадай. Алғашқы топта Шымкент құрамасы жеңіске жетті. Ал 63 жастан асқан ардагерлер арасында елордалық Тарлан командасы жеңіс тұғырының ең жоғарғы сатысынан көрінді. Дана Сәлімқызы, Қазбек Арықпаев, муниципалдық телеарна.